бәрлеріңізге саламатсыздар ма? Бұл MS-25K және MS-22K қыздарының таңдаған бүгіндікке айтатын тақырыбымыз ол атамекен. Атамекен араб тілінде ол мәкен, орын немесе жай дегенді білдіреді. Түрік қауымымызға ортақ ата сөзіне қосылып, атамекен деген мағынаны білдіріп бастапқыда қолданған. Кейін келе мәні кеңейіп, ата-бабалар ғұмыр кешкен, өз орындарын ұрпақтарға мәңгілік иелік ретінде мәңгілікке қалдырған ең қымбат мұрасы деп белгіленді. Қазіргі таңда отан деген сөзінің баламасына айналған атамекен сөз біздің мемлекеттілігімізді білдіретін негізі болды. Атамекен атадан балаға мұра болып қалып отыратын кіндік қаны тамған жер. Әуелі баста ата сөзі бірігіп ата қоныс деген ұғымға енгізілген. Кейін келе мағынасы кеңейіп, ата-бабалар мекен еткен, олардың өз ұрпақтарына мәңгілікке қалдырған ең асыл мұрасы болып табылады. Ата көне түркі дәуірінде әрі қолбасы, әрі елбасы болған кісілердің есіміне жанама ретінде қолданылады. Ата сөзі тіркескен қасиетті орындардың барлығы да осындай адамның аттарымен байланысты болады. Атамекен елдіктің, мемлекеттіліктің белгісі болып саналады. Атамекен адамның ата-бабаларынан бері кіндік қаны тамып, өсіп-өнген, қоныс тепкен жері. Сондықтан адам туған жерін дүниедегі ең қымбатты, ең қасиетті, ең аяулы анасына баулайды. Туған жерге қатынас адамның адалдығын, ізгілігін, парасаттылығының көрінісі. Туған жер белгілі бір адам үшін жаннан пида ғып, күресіп келе жатқан құт мекен. Әр адамға туған жері, отаны, туып өскен өлкесі әрқашанда қымбат. Әр сәби дүниеге шыр етіп келген күннен бастап, туған жер ол үшін өте ыстық болады. Тіпті өз анасындай көруі тиіс. Егер де сен отаныңнан жырақта, алыста, жұмысқа немесе оқуға кететін болсаң, туған жеріңді ұмытпай жүрегіңнің түбінде сақтайсың. Тіпті бір күн болмай сағынасың. Бұл әр адамда болатын сезім. Атамекен алтын ұяң, тіпті алтыннан да қымбат. Туған жерге арналған ақын жазушылардың көптеген өлең жырлары қаншама десеңші. Туған өлкені ештеңемен айырбастай алмайсың. Атамекен әнін Ескендір Қасанғалиев атамыз көңілдің күйін, жүректің сырын шертіп, үлкен толғаумен, патриоттық сезіммен орындаған. Атамекен әнін әнге қосып айтқан адам туған жерінің қадірін түсінеді. Туған өлкең шежірең демекші, өз туған жерінің тарихын білу өте маңызды. Сырттан көрген адам қанша жамандап, мынау мынандай, анау мынандай деп айтса да, әрбір адамға өз атамекені көк майсалы, таза ауалы, ну орманды, көрікті болып тұра бермек. Сені биікке көтеретін, осы сенің бақытты болып жүргенің атамекеннің арқасы. Сондықтан мекенім, елім менің тірегім, сарқылмайтын қуатың, мәңгі соққан жүрегің болып қала бермек.